Пәтерлі тұрғын үйлер баспананы басқарудың жаңа әдісіне көшіп жатыр. Пәтер иелері кооперативінің орнына мүлік иелері бірлестігі құрылуда. Қазірдің өзінде ел бойынша 2800-ден аса бірлестік құрылған. Яғни баспана иелері өздері тұрғын үйді басқарады. Бастысы бәрі ашық. Бір үй бір есепшот қағидасы бойынша жұмыс істейді. Тұрғындар үй кешенін дамыту, абаттандыру, көгалдандыру секілді жоспарына қатысты шешімде қабылдай алады. Бүгінде елорданың өзінде 250-ден аса мүлік иелері бірлестігі жұмыс істеп жатыр. Солардың бірі Экспо қала. Жаңа жүйенің арқасында аз уақыттың ішінде біраз шаруа тындырған. Камераның санын көбейтеміз деген ойдамыз. Қалған ақшалардың экономы болған кезде камераны көбейтеміз деп отыр. Мысалға паркингте бізде камералы көп емес. Өзіміз аулада тал егеміз деген ойымыз бар. Бізде былай қарасаңыз тал жоқ.